Халықаралық жанашыр қоры Қазақстан тәуелсіздігінің 20 жылдығына 20 шара атты жобаны жүзеге асыруды қолға алып отыр. Мақсаты Қазақстан тәуелсіздігінің нәтижесінде мүмкін болған жетістіктерімізді паш ету. Осы жобаның аясындағы шаралардың алғашқыларының бірі бүгінгі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетімен бірге өткізіліп отырған Атамекенім Қазақстан атты шетелдік қазақ жастарының байқауына қош келдіңіздер. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде шетел азаматтарына арналған дайындық факультеті 1985 жылдан бері жұмыс істеп келеді. 2001 жылдан бері 12 мемлекеттен келген қазақ диаспорасының өкілдері білім ала бастады. Атамекенім Қазақстан байқауына қатысып отырған жастар факультеттің биылғы түлектері. Бүгінгі байқаудың ұйымдастырылуының басты себебі шетелдік қазақ жастарын қазақтың мәдениетін, әдебиетін, салт дәстүрін, ән, күйін, биін өздері келген елдеріне таныстырып, насихаттай алатын деңгейге жеткізу. Дайындық факультетінде 1 жыл білім алған түлектердің игерген білімін, үйренген салт дәстүрін, әдет-ғұрпын, тілін, жалпы қазақ ұрпағына қажет қасиеттерді қаншалықты бойына сіңіре білгенін бағамдау. Қазақстанға келіп білім алып жатқан шетелдік қазақ жастарының бойында Атамекенге деген патриоттық сезімін, сүйіспеншілігін ояту, және де шетелдік қазақ жастарының өнерін, талантын көтермелеу. Байқау 3 кезеңнен тұрады. Өзін-өзі таныстыру, өнерін көрсету және сұрақ-жауап. Байқаудың ашылу салтанатының құттықтау сөзі осы шараның өткізілуіне белсене атсалысып отырған халықаралық жанашыр қорының президенті, еларалық шалқар газетінің бас редакторы Жаңыл Амантайқызы Апетованы шақырамыз. Қош келіпсіздер дейміз бүгінгі кешімізге. Бүгінгі шараны ұйымдастырушы халықаралық жанашыр қоры 1997 жылы өмірге келіп, бір мүшелді артқа тастап, бүгінде көптеген игі шаралардың ұйытқысы болып жүр. Соның осы қорды негізін қалаушы қайраткер азаматтарымыз Атамекеннің қадірін түсінетін беделді азаматтар болған Жақсылық Сәметұлы дегеніміз бар. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Олардың осы қорды құрудағы мақсаты осы әлемдегі бар қазақ бір топтың астына жинап, солардың игілігі үшін қызмет ету болатын. Сол аманатты арқалаған біздер, бүгінгі қор иелері, соны жалғастырып келеміз. Ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, сол бағыттағы жұмыстарымыз бүкіл әлемдегі исі қазақ үшін өз ісімізді аяп келе жатқан жоқпыз. Соның бірі мынау біздің тәуелсіздігіміздің нәтижесінде өмірге мүмкіндік туған кейбір істерді паш ету, халыққа көрсету. Осы 20 жылдықтың қарсаңында сол барлық тәуелсіздіктің арқасында мүмкін болған жағдайларды көрсету мақсатында тәуелсіздігіміздің 20 жылдығына 20 шара атты жобаны қолға алған болатынбыз. Соның бүгін бірінші тұсаукесері болып тұр. Оны ұйымдастыруда бізге қолдау көрсеткен Қазақ ұлттық университеті, оның дайындық факультеті. Олай еткен себебіміз мұнда біздің дүниенің әр түпкіріндегі қазақ бауырларымыздың балалары білім алуда. Дәл осы биылғы жылы 12 елден келген біздің жастар, қандас бауырларымыздың балалары осында білім алды. Дайындық факультетінде. Солардың осы бір жыл ішінде үйренген тілін, өйткені олардың көбі басқа мектептерде оқыған, сол елдің тілін меңгерген, қазақ тамырынан үзіле бастаған біздің қазақтың ұрпағы еді. Олар келіп осы жерде сол үзілген жіпті жалғап дәнекер болып, осы шақта Қазақстанда оқу арқылы сол шетелдерде қазақтықтың ұрығын қайта сүйруге дәнекер болған балалар. Сол бір жылдың ішінде алған өздерінің білімін, салт дәстүр үйренгенін көрсету, бағамдау, соны ортаға салу болды. Осы келген балалардың бәрі үлкен бір Қазақстанды келіп көру арқылы үлкен армандарды арқалап барады. Мысалы, біздің Толға Түркөз деген бала Франциядан келген. Осы Қазақстанда бір жыл білім ала отыр. Осында келгенде көпшілігі қазақшада тілді де білмей келген балалар бүгінде салт дәстүрді меңгеріп, үйреніп, тілді сайрағанда біздің бәрімізден де жақсы сөйлейтін дәрежеге жетіп, және сондай
Францияға барып, Париждің ортасында бір қазақ мектебін ашсам деген арманын айтып отыр. Сол сияқты Қытайдың Бейжің қаласынан оқып келген Айдос Амантай деген бала. Ол осы барған соң Қытайда өзі қазір бірінші жинағы шыққан, өлең жазады Қытай тілінде. Енді сол қазақтың ақындарының шығармаларын Ханзу халқына танытсам, қазақша өлең жазсам деген арман бар. Сол сияқты барлық осында келген балалар үлкен армандар арқалап бара жатыр. Сол армандары жүзеге ассын деп тілейік. Мынау біздің бүгінгі Атамекен Қазақстан атты кешті ұйымдастыруға қол ұшын беріп, бізбен бірлесе жұмыс істеп жатқан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті мен оның дайындық факультетіне әсіресе алғысымызды білдіреміз. Ол кісілер өздері де қазір келген соң айтып жатар. Әзірше қош келіпсіздер.